Өңірде жыл басынан бері өрттен бір адам қаза болып, бір адам зардап шекті. Сондай-ақ көмірқышқыл газымен улану жағдайы бойынша екі адам қайтыс болды. Бұл туралы төтенше жағдай департаменті мемлекеттік өрт бақылау басқармасының бас маманы Талғат Сансызбаев баспасөз брифингінде мәлім етті. Сонымен қатар 2023-2024 жылғы жылу маусымының дайындық жұмыстарын баяндады. 2023 жылы бүгінгі күнге дейін облыс аумағында 97 өрт оқиғасы тіркелген. Өткен жылмен салыстырғанда 12% төмен. Материалдық шығын 75 миллион 897 мың теңгені құрады. Былтырғы жылдан 208 мың теңгеге аз. Өрттің ең көп саны тұрғын үй секторында тіркелген. Яғни 109 өрт оқиғасы, автокөлікте 55 өрт оқиғасы орын алған. Өрттің негізгі себептері – электр аспаптарын монтаждау және техникалық пайдалану ережелерін бұзу – 135 жағдай, отты абайсыз қолдану – 37 жағдай, пештерді пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзу – 6 жағдай, балалардың отпен ойнауынан – 6 жағдай. Жыл сайын 15 тамыздан бастап жылыту маусымына дайындық іс-шаралар өткізіледі. Ағымдағы жылы облыс бойынша 1702 осал топқа жататын тұрғындардың үйлері анықталды. 218 түтін датчиктері қондырылып, 700 газ талдағыш құрылғы орнату жоспарда. Жылыту маусымына дайындық басталғаннан бері 216 рейд жүргізіліп, аралау барысында профилактикалық жұмыспен 13071 тұрғын үй қамтылған. 22172 жарнама таратылды. Сонымен қатар, биік қабатты пәтерлерде эвакуациялық бойынша практикалы жаттығы өткізу мақсатында инженер-инспектор құрамен халыққа өрт қауіпсіздігі тақырыбында профилактикалық түсіндірме жұмыстары жүргізіліп келеді. Сонымен қатар облыс аумағында өрт қауіпті маусымы басталғалы көлемі 5900 гектарды құрайтын 6 орман өрті тіркелген. Келтірілген материалдық шығын 545300 теңгені құрайды. Өрт аумағы былтырғы жылмен салыстырғанда 1860 гектарға азайған. Осыған орай орманды дала алқаптарындағы өрттің алдын алу мақсатында тұрғындармен және еріктілермен түрлі профилактикалық іс-шаралар, оқу-жаттығулар өткізілген. Кауха Нұрлыбекқызы, жаңалық қызметі.